Армысыздар, менің атым Есенбол Нақтыбайұлы. Біз бүгін Шығыс Қазақстан өнер музейіндегі жуықта ғана қойылған тарих жебесі көрмесіне онлайн экскурсия оқып отырмыз. Бұл тарих жебесі көрмесі айтулы үш мерекені қамтыған. Ең бірінші әрине 750 жылдығы биыл тойланып өтіліп жатқан Алтын Орданың 750 жылдығына арналса, сонымен бірге екінші мерекеміз, яғни тұңғыш елбасы күні мерекесіне, сонымен қатар Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні мерекесіне арналған бұл көрме осы үш тақырыпты, үш мемлекеттік мерекенің қатысты тарихи сабақтастықты, олардың жаңағы бір-біріне деген бұрыннан көнеден келе жатқан ұлы ізін жалғап келген үлкен ұлы жолды көрсететін көрме десек артық болмайды. Ең бірінші бұл көрмемізді әрине Ғабдымәлі Меркасымовтың көшпенділер деген туындысынан бастауды жөн көреміз. Өйткені әрбір халықтың, әсіресе осы біздің халқымыздың басы осы көшпенділердің табалдырығынан басталатыны баршаңызға белгілі. Бұл көріп отырған өздеріңіздің алдарыңыздағы көшпенділер картинасы қағаз, туш, қаламыш техникасында қолда жасалған графикалық туынды болып саналады. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұндағы көрініп жатқан оқиға жалпы аттың жалы болсын, жердегі шөп болсын, адамдардың киім болсын, аспанның түсі болсын, өте күрделі техникамен керемет жасалғанын көз алдарыңызда көріп отыруға болады. Жалпы ары қарай сақ мәдениеті, яғни сақ дәуіріне өтетін болсақ, бұл үлкен алып тарих, үлкен бір ұмытылмас көне, бүкіл әлемді таңғалдырған тарих деп айтсақ артық болмас. Жалпы Алтын Орданың болсын, Қазақ хандығының болсын, қазіргі тәуелсіз Қазақстанның болсын, түп төркіні, алтын тамыры, түп қазығы осы сақ мәдениетіне, сақ дәуіріне барып тіреледі. Яғни сақтар бұл көшпелі түрік тектес мемлекеттердің арғатасы десек артық болмайды. Сақ мемлекеті сондай үлкен алып, осы Алтай тауынан бастап, сонау Еуропаға дейін жалғасып жатқан ұлан ғайыр алқапты атырапты мекендеген бай қуатты, өте жауынгер, мықты ел болғаны тарихтан аян. Бұл сақ мемлекет туралы әлемнің барлық ғалымдары, тарихшылары зерттеп жазған. Соның ішінде көптің есінде қалған бүгіндегі жаңағы осы сақ патшайымы Томирис туралы аңызды баршаңыз білесіздер. Сол жаңағы өзінің үлкен Европадан бері жаулаушылық, шапқыншылығын жүзеге асырып, қазақ даласының шетіне дейін табан тіреген кер патшаның басын алып, жаңағы Томирistің ерлігі осы жерде баяндалады. Томирис өзінің елін осы кер патшаның басын алумен қатар, әйел болса да, әйел заты болса да, бүкіл өзінің ұлтының, елінің, жерінің намысын қорғап, осындай үлкен тарих сахнасында әлемдік тарихта алтын әріппен жазылған патшайымдардың бірі десек артық болмайды. Бұл туындыны салған әрине өзіміздің өлкелік суретшіміз, қаламгер Николай Павлович Аштеманың туындысы. Өздеріңіз көріп отырғандай, Николай Павлович Аштема бұрынғы көне түрік мәдениетін, яғни сақ мәдениетін болсын, қандай тақырыпта болсын, тарихи жанрларға өте ерекше қалам тербейтін, сондай бай, білімді адам екенін көріп аласыздар. Бұндағы жаңағы сақ патшайымының, кер патшасы кердің басын жаңа қанжаға қалып келе жатқан сәтін көрсете алады. Есенғали Садырбаевтың алтын қорықшы сақтар туындысына назар салатын болсақ, жаңағын айтып өткеніміздей, сақ мәдениетін, олардың сақ тайпаларының ерекше бай қуатты, сонымен бірге әскери ахуалында мықты болғанын осы картинадан көресіздер. Олардың аттарының әбзелі болсын, үстінде киімдері, сауыттары жалпы үлкен, өте өркениетті, сондай дамыған ел екенін, дамыған тайпалар болғанын көре аласыздар. Бұл картинаға қарап, осы біздің шығыс өңірінен, яғни Шыңғыстаудан, Берелден және де Берел далаларынан табылған үлкен ұлы бай қазбалардың да тура осындай дүниелердің табылуы бір-біріне сабақтастық, ұқсастық бар екен. Яғни бұл автордың тарихи білімінің, оның сауатының жоғарылығын көрсете алады. Енді одан ары қарай өтетін болсақ, әрине біздің ең үлкен басты тақырыптарымыздың бірі Алтын Орданың 750 жылдығына келіп тоқталатын болсақ, Алтын Орданың 750 жылдығын биыл елбасы пәрменіменен тойлау үстіндеміз. Алтын Орда жалпы қазақ мемлекетінің алтын қазығы десек артық болмайды. Алтын Орданың жаңағы пайда болуы ұлы хан Шыңғыс ханның ұрпақтары Үгедей, Шағатай, Жош ұрпақтары талас бойында осыдан 750 жыл бұрын бас қосып, жаңағы талас құрылтайын құрады. Сол жерде бұрынғы үлкен әуранахыр мемлекеті ыдырап, Үгедей және Шағатай, Жош ұрпақтары осы мемлекетті үш шекараға бөліп, үлкен тарих сахнасында үш мемлекет пайда болған болатын. Осы көз алдарыңызда тұрған мынау Николай Аштеманың
Жамұқаның бас тарту деген туындысына қарайтын болсақ, өте ерекше, бұл тарихи туынды. Бер жағында өздеріңіз көзлеріңізді көріп отырғандай, қырына ары қарап отырған, арқасынан қарап отырған Шыңғыс ханның, оның киімі болсын, оның қылышы болсын, басындағы бас киімі болсын, нағыз Шыңғыс ханның өзінің тұлғасын көрсете алады. Сонымен бірге оның өмірлік серіктес досы Жамұқаның да бейнесін ашық көрсеткен. Бұл жердегі оқиға, яғни Шыңғыс хан мен Жамұқа арасындағы бала кезден анттасып дос болып, кейін келе екеуі жаңағы Жамұқаның інісі Такудашердің Шыңғыс ханның елін жаулаған кезде қаза табуы екеуінің арасында үлкен араздық тудырады. Сол араздықтан болып Жамұқа Шыңғыс ханға бірнеше қастандық жасап, сатқындық жасап, ең аяғында қолға түскен кезде Шыңғыс хан оған қайтадан бұрынғы достығын еске алып, қан шығарып анттасып, қайтадан дос болайық деген кезде Жамұқа өзінің өрлігімен, қайсарлық қырыс мінезіменен мені қан шығармай жерле дейді. Сол кезде Шыңғыс хан оның әмірін орындап, құрметпенен қан шығармай жерлейді. Қазір Моңғолия даласынан табылған Жамұқаның жаңағы тарихи ескерткішіндегі бай дүниелер оның құрметпен жерленгеніне айғақ бола алады. Көз алдарыңызда Сенғали Садырбаевтың тағы да бір керемет туындысы, яғни Таразға келген керуен деп аталады. Бұл жерде сол шығыс пенен батысты, тіпті ұлы Қытай мемлекетіменен батысты байланыстырып жататын үлкен Ұлы Жібек жолындағы халықтардың тарихи мәдениетіменен оның жаңағы Ұлы Жібек жолының маңыздылығын көрсетеді. Бұл жердегі сол Ұлы Жібек бойындағы қалалардың сауда саттығы, мәдениеті, дәстүрі, сонымен бірге сол кезде дәуірлеп дамып келе жатқан ислам мәдениеті туралы ерекше көрініс берген бұл туынды тарихи туындылардың көшбасшыларының алдында тұрады десек артық болмайды. Осы тарихқа сабақтас келетін Владимир Лекуновтың Самарқанд Бұхара және де Самарқандтағы күннің батуы картинасы ерекше осы картинаға үндес тақырып десек артық болмайды. Келесі көз алдарыңызда тұрған Сейсенхан Махамбетовтің мынау Әл-Фараби туралы туындысы. Әл-Фараби бабамыздың биыл 1150 жылдық мерейтойы тойланып өтілді. Бұл Әл-Фараби бабамыз жалпы тарихта екінші Аристотель деген атқа ие. Ол кісі математик, тарихшы, философ, ағартушы, сонымен бірге музыкант, сан ғылымның басын, сан өнердің басын тоғыстырған өте мәдени, білімді әрі қайраткер, ағартушы тұлға десек артық болмайды. Бұл кісінің жаңағы Отырар маңында өмір сүрген, көне Фараб қаласы деп айтады. Отырар қаласы, сол жерде туып, осы Отырар қаласын жаңа бейбітшілік қаласы дегеніне айналдырам деген өзінің үлкен ұлы мақсаттарыменен қаланың дамуына, ислам мәдениетінің дамуына, сол кездегі қазақ даласындағы қалалардың дамуына үлкен үлес қосқан, білімнің көкжиегінің кеңеюіне үлкен, медреселердің, мешіттердің астына үлкен үлес қосқан ұлы ғалым десек артық болмайды. Көз алдарыңызда 17-18 ғасырдағы жоңғар хандарменен, жоңғар әскеріменен айқасқан қазақтың қайсар ұлдары, қайсар батырлары, Абылай заманындағы батырлар туралы баяндалған. Ғабдымәлі Меркасымовтың Қабанбай батыры менен Николай Павлович Аштеманың Жанқожа батыры екеуі де сол дәуірдегі үлкен күрескерлік тағдырды ел үшін, жер үшін аянбай жанын қиған батырлардың ерен еңбегі туралы естелік десек артық болмайды. Көз алдарыңызда мынау Эдуард Шубуктың тамаша графикалық туындылары сіздердің көз алдарыңызда тұр. Бұл туындыларға қарап, яғни Абай менен Пушкин тақырыбына қарап, бұл жерде қазақтың ұлы ойшылы, қазақтың ғана емес әлемнің ұлы ойшылы Абай туралы өзінің бейнесін көрсеткен. Абай жай ғана күрескер емес, халықтың ағартушысы, қазақ халқының ішкі жан дүниесіменен күрескен, қазақ халқының ішіндегі кемшіліктеріменен, мінезімен күресіп, оны қалай жөндеу керек, оның салдары қандай, жалпы адам баласы, жалпы күллі әлемдегі адамдар қандай ынтымақта, достықта болу керек, бейбітшілікті, ұлы тазалықты, адалдықты көксеп өткен ақындардың ең ұлысы бірі, ақындардың, қазақ халқының ақындарының көш басында тұратын ұлы дана Абайдың бейнесін керемет бейнелеген. Одан ары қарай Шубуктың жаңағы Сәкен Сейфуллин Маяковский картинасы бұл азаттыққа талпынған, егемендікке талпынған алаш туралы сыр қозғайды. Әлихан Бөкейхановтан бастайтын әрине алаш қайраткерлерінің бүгінгі тәуелсіздік үшін жасаған ұлан-ғайыр еңбектері әлде зерттеледі. Ол үлкен еңбектің, үлкен тарихтың жолы, жас ұрпақ үшін үлгі болатын ұлы оқиғалар десек артық болмайды. Сонымен бірге көз алдарыңызда мынау Эдуард Шубуктың Шәкәрім портреті, нағыз Шәкәрімнің
өзінің шынайы бейнесін көрсете алған десек артық болмайды. Ал Анар Әубәкір бұл жас суретші, сурет өнерінде, бейнелеу өнерінде қыз балалардың қалам тербеуі әрине азырақ ұшырасады, бірақ сонымен қатар оның қазіргі қазақ суретшілер одағындағы белді мүше екені, қазақ сурет өнеріндегі үлкен бір айрықша орны бар суретші екені баршаға аян. Оның Шәкәрім туындысына қарасаңыздар, жақпа бояулар арқылы Шәкәрімнің ішкі жан дүниесімен бірге оның ауыр тағдыры, жаңа өзінің басынан өткен қиын оқиғаларын осы Шәкәрімнің жақпа бояулар арқылы көрсеткен туындысынан ақ оның аянышты тағдырын көруге болады. Сембіғали Смағұловтың желтоқсан туындысы әрине бұл тәуелсіздіктің алғашқы оттығы, алғашқы тәуелсіздік үшін күрестің бастауы десек артық болмайды. Бұл нағыз бүгінгі 1886 жылғы қазақ жастарының тәуелсіздікке, азаттыққа деген талпынысын бейнелеген ерекше тамаша туынды. Бұл тарихты ешкім ұмытпайды. Бұл әрқашанда ұлттың жанында сақтала беретінін көрсетіп тұр. Біздің музейіміздің туындыларының ішінде көптеген туындылармен көз алдыңызда ерекше көрініп тұрған бағанадан бергі осы Николай Павлович Аштаманның «Уақыт желі» атты портреті, яғни тұңғыш елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бейнесі екені бір көргеннен танылады, айқын. Бұл тақырыпты президентке тура атын атамаса да «Уақыт желі» деп арнайы қойған. Оның себебі қарап тұрсаңыздар, жаңағы тәуелсіздікке жету жолдарындағы Қазақстанның экономикасының бай қуатты болуының, бүгінгі егемен елдің мәртебесін асқақтау үшін Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің алдындағы тағдырындағы қарсы сандаған жаңағы дауылдарға, желге қарсы жүрген желкенді кеме сияқты көз алдарыңызда бейнеленеді. Бұл туынды осы көрмеміздің қорытынды нүктесі десек артық болмайды. Жалпы қорыта келгенде айтатынымыз, яғни осы тарих жебесі көрмесі Алтын Орданың 750 жылдығына, тұңғыш президент күніне және тәуелсіздік күніне арналған үлкен көрме. Сонымен бірге жуықта біздің музейімізде осы Алтын Орданың 750 жылдығына орай арнайы дөңгелек үстел түріндегі конференция өтеді. Сол конференцияның алғашқы табалдырығы басқышы осы көрме десек артық болмайды. Назарларыңызға рахмет.